Ана тілі сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы әліпби. Сабағымызды бастамас бұрын келесі сұрақтарға жауап беріңдер. Әліпби деген не? Қазақ әліпбиінде неше әріп бар? Неше дыбыс бар? Неше дауысты дыбыс бар? Неше дауыссыз дыбыс бар? Сендер бұл сұрақтарға жауап бере алдыңдар деп ойлаймын. Егер жауап бере алмасаңдар, ережелерді қайталаңдар. Назарымызды оқулығымыздың 46-шы бетіне аударайық. Бірінші жаттығу. Өлеңді мәнерлеп оқы дейді. Өтірік өлең. Балалар, өтірік өлең не екенін білесіңдер ме? Бұл қазақ халқының тұрмыс салтына байланысты туындаған ауыз әдебиетінің көне үлгісі. Өтірік өлең не екенін білу үшін, балалар, мына өлеңді бірге оқиық. Сүтін сауып торғайдың жетім тайды өсірдім. Аққу жегіп арбаға бүкіл елді көшірдім. Инеменен жер қазып, су шығардым шөл жерге. Елекпенен құм тасып, бөгет салдым көлдерге. Ауыз әдебиетінен дейді. Балалар, өлең не туралы? Сүтін сауып торғайдың дейді балалар. Торғайда сүт бар ма? Жоқ, әрине. Аққу жегіп арбаға бүкіл елді көшірдім дейді. Біз аққуға арбаны жеге аламыз ба? Жоқ, әрине. Инеменен жер қазып дейді. Балалар, мынандай инемен жер қазуға бола ма? Әрине жоқ, қаза алмаймыз. Елекпенен құм тасып дейді. Балалар, елек дегенді біз мысалы ұнды елейміз, ол тесік-тесік болады. Енді ойлаңдаршы, онымен құм тасуға бола ма? Жоқ, әрине. Міне балалар, өтірік өлең дегеніміз осы. Балалар, сендерге тапсырма, өлең мазмұны бойынша өздерің бірнеше сұрақ құрастырыңдар. Келесі балалар, назарымызды жұмыс дәптерінің 32-ші бетіне аударайық. Бізге Х әріпін көркем жаз дейді. Ол қандай дыбыс? Әрине дауыссыз дыбыс. Мысал келтіріңдерші. Хоккей, хат, хабар, емхана, хор, шахмат және халық. Тағы да басқа сөздер айтуға болады. Балалар, видеоны тоқтатып, көркем жазып шығыңдар. Ал жазып болсақ, балалар, оқулығымыздың 47-ші бетіндегі екінші жаттығуға назарымызды аударайық. Тиісті сөзді қойып, өтірік өлеңді көшіріп жаз дейді. Ал видеоны тоқтатып, өздерің мына суреттің атауларын айтып, өтірік өлең құрастырыңдар. Ал құрастырып болдыңдар деп ойлаймын. Сонымен, мініп алып құртты, өрмеледім бұлтқа, алып келіп айға, көрсеттім көп жұртқа. Ауыз әдебиетінен алынған. Енді балалар, сурет атаулының алғашқы әріпін ата. Ол әріптер әліпбиде нешінші тұр? Мысалы, құрт деген сөзде алғашқы әріпі қайсы? Қ. Әліпбиде нешінші тұр? 15-ші. Бұлт деген сөзде Б. Әліпбиде нешінші? 3-ші. Ай дегенде А дұрыс. А, ол әліпбидің командирі 1-ші тұрады. Енді балалар, осы өтірік өлеңді видеоны тоқтатып, жұмыс дәптерлеріңе көшіріп алыңдар. Балалар, көркем жазамыз, әрі қатесіз. Жазып болсақ, назарымызды оқулығымыздың 47-ші бетіндегі 3-ші жаттығуына аударайық. Қалып қойған әріптерді тап дейді. Оны балалар біз жұмыс дәптерімізге жазамыз. Сонымен А, Ә, Б, В, Г, Ғ, Д. Ары қарай балалар, енді өздерің жазып шығыңдар. Осымен балалар, ана тілі сабағымыз аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңа рахмет.